Димаш Құдайберген. Қазақстанның бір тума өнер иесі. Әлем бойынша миллиондаған тыңдарман жүрегін жаулаған Димаш «Арнау» атты жаңа шоу ұсынады. Оның дауысы импульс. Шабыттандырады, қуаттандырады. Көрерменді айрықша дауыс диапазонымен ауқымды кинетикалық шоудың тоғысқан кеші күтеді. Таңдаулы ортадан табылу мүмкіндігінен қапы қалма. 29 маусым, Нұр Сұлтан, Астана Арена. Димаш Құдайбергеннің жеке концерті «Арнау».